Жарым жал. Жарымның сөзін әрмен жалғастырсам, Балтабайдың қызымын атамай жан. Қуатты елдің көтерген шаңырағын біз шуақты отбасы қанат жайған. Қос қызымыз, бірі алтын, бірі маржан, әрдайым біздер үшін болған мақтан. Келістіріп біреуі әнге салса, ал біреуі жеңімпаз шахматтан. Біз көмірім қыпшақтың қыздарымыз, таудан асып тұратын талабымыз, өнерімді шыңдауға келіп тұрған мен болмын Бақдәулет Диана қыз. Әкем алмат болғанда анамай жан, өнерден тұс қалай мен де қайдан, безе биле көлеңгізе айталатын алмат қызы Бақдәулет жан айлатын. Бересіп жанжалдашты ғой? Жоқ, тәуелсіздік мереке ғой, барлық адам тәуелсіздік мерекесін жасайды ғой. Әке, мен мыналарға түсіндіре алмадым. Біреуі тәуелсіздік мереке десе, біреуі қаралы күн дейді. Сіз бұларға түсіндіріп беріңізші. Балаларым ау, тәуелсіздік бізге оңай келген жоқ. Оны айту ұзақ әңгіме. Дауласпай, жүріңдер үйге. Мен сендерге тәуелсіздік қалай екенін айтып берейін. Мың 723 жыл. Жоңғар шапқыншылығы. Ашаршылық жылдары. Апа, шөлдедім, қарным ашты. Шыда, құлыным, мә, мынаны жей тұршы. Қайтейін, бұл күндерде өтер. Әке, мен енді әлсізмін, мен жүре алмаймын. жыл, желтоқсан оқиғасы. Сәлем хан, бұл өмірде менің жалғыз сүйенерім, ата-анам, бауырларым, қалдарыңыз қалай, үй іші, ауыл аймақ, ағайын дос, түгел аман ба? Астанадағы дөбелең желі сіздерге әсер етпеген болар. Ал өзіме келсем, қымбатты ата-анам, сіздер мені зор үміт күтіп, үкілеп, ауыл қала Алматыға оқуға жібердіңіздер. Менің де өз армандарым мен алға қойған мақсаттарым бар еді. Тек сіздердің ғана емес, елдің қызы болса. Көз жетпес далам, ел жетпес елім, арнайды әнін жауынгер ролың. Жау шапса саған жас жаным құрбан, о далам менің, о елім менің, қазақтың елі.